Астанада өтіп жатқан 13-ші Еуразиялық медиа форумның тағы бір өзекті тақырыбы кино өндіріске арналды. Бас қаламызға құрлықтың әр қиырынан жиылған меймандар түрлі жанрдағы фильмдер арқылы қоғам дамуын қамтамасыз ету мәселесін талқылап жатыр. Дәл осы жиынның басы қасында әріптесім Рауан Мыңбаев та жүр. Рауан, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, ғалым. Дұрыс айтасыз, дәл қазір форумның ең қызықты тақырыбы талқыланып жатыр. Қиял фабрикасы деп аталатын сессияның мән-маңызы қатысушылар тарапынан айтылған ең қызықты пікірлермен айшықталды. Олар қоғамға зор ықпал етуші құрал ретінде кино құмарлықты алға тартып отыр. Жасыратын жоқ, жаһандық факторға айналған телевизия мен бұқаралық кино арқылы қоғамдық пікір қалыптасады. Оның әсерінен арылу оңай емес, дейді қатысушылар. Жалпы бизнес корпорациялар бұл жағдайды пайдаланып, қыруар пайда тауып жатыр. Ал саясат көшбасшылары кино құмарлықты санаға салмақты ой салу үшін пайдаланғысы келеді. Дегенмен қоғам пікірі таяқтың екі ұшы секілді екіге бөлінген, яғни кино құмарлыққа тәуелділік адамды дұрыс және терең ойлаудан арылтып, шынайы мәдениет пен өнердің өркендеуіне кері әсер етеді деушілер де бар. Айта кетейік, сессия жұмысы бірнеше тақырып төңірегінде өрбіп жатыр. Соның бірі рухани мәдениеттің коммерциялануы мен киноның бизнеске айналуы деп аталады. Бірақ форумға қатысушы ұлыбританиялық футуролог Рэй Хэммонд әлемдік кино өндіріс тағдыры қыл үстінде тұрғандығын айтты. Себебі қазір қоғам киноларды кез келген жерде тамашалай алады. Соның салдарынан үлкен экрандарда көрсетілетін фильмдерге қызығушылық төмендеп келеді, дейді. Ал Чарльз Лей бұл пікірмен келіспейді. Қытайлық Тундер Communication International компаниясының бас директоры кинобизнес қарыштап дамып келе жатқанын алға тартты. Мысал ретінде ол «Форсаж» секілді миллиондаған табыс сүрген Голливуд туындыларын атады. Мұнан әрі сессия қоғамда стереотип қалыптастыратын келе және кино байланыс жасаудағы үлкен саясат атты тақырыпта өрбіді. Сондай ақ жаңа технологиялар ғасырында адамның ойымен шығармашылықпен айналысуына көмектесетін ахуал талқыланды. Айта кетейік, форумға қазақстандық кино өндіріс тарапынан Еуразия фильм продакшн компаниясының бас директоры Гүлнар Сәрсенова қатысты. Кинопродюсер елімізде жарыққа шығатын сапасымен мән-мағынасына қатысты тұжырымдарды ортаға салды. Айта кетейік, елімізде жыл сайын кинотеатрлардағы премьераларға қатысу көрсеткіші 12 миллионға жетеді. Соның 1 миллионы отандық кинотуындылардың еншісінде, яғни қазақ фильмдеріне деген сұраныс артық белет, дейді қатысушылары. Жалпы медиа форум қонақтары жақын болашақта шығарылатын кинолардың қоғам дамуын қамтамасыз ету қажеттігін бір ауыздан қолдайды. Айта кетейік, бүгін 13-ші Еуразиялық медиа форумның соңғы күні, бірақ форум жұмысы мұнымен әлі толастамайды. Қазір медиа форум қонақтары үшін шеберлік сыныптары өтеді. Одан кейін қатысушылар бас қаламыздың көрнекті әсем жерлерін аралайтын болады. Мендегі бар ақпарат осы. Ғалым, сөз кезегі өзіңізде. Көп рахмет. Құрметті көрермен, Еуразия медиа форумынан студиямызбен тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Рауан Мыңбаев болатын. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.